Күн сайын миллиондаған адамдар дүкендерде, әуежайлар мен метро станцияларындағы эскалаторларды пайдаланады. Ал лифт біздің күнделікті өміріміздің ажырамас бөлігіне айналып отыр. Мотормен басқарылып, қозғалатын баспалдақтар мен көтеру механизмі бар кабина адамды қалаған жеріне жеткізіп салады. Эскалатормен және лифтпен жүру оңай. Алайда бұл машиналарды жасау үшін арнайы білім қажет. Сонымен А нүктесінен Б нүктесіне дейінгі жолды жеңілдететін құрылғыны Қазақстанда қалай жасайды? Эскалатор сөзі көтеретін деген мағынаны білдіреді. Оның тарихы 1892 жылы АқШ-та басталған. Алғаш болып бұл өнертабысты Джесс Серено патенттеді. Алғашқы көтеру механизмінің баспалдақтары болмаған. Осы бір қозғалатын тегіс жол арқылы адамдар таяныштарға отырып жылжыған. Ал 29 жылдан соң тарихта алғаш рет тұтқалары бар классикалық эскалаторлар пайда болды. Бәрі осы жерден басталады. Цехқа металл табақтар жеткізіледі. Кейіннен олардан құрастыруға қажетті бөлшектер жасалынады. Оларды гильотина деп аталатын құрылғыда кесет. Лицевой прокладка нужно служит для поддона эскалатора. Жалпақ төсем бізде негізінен эскалатордың табандығы ретінде қызмет етеді. Ол майлайтын бөлігі үшін қажет. Гильотинаның күші қалыңдығы 6 мм, ұзындығы 3 метр болатын шикізатты кесуге жетеді. Тәулігіне біз өлшімдері алдыда 1,5 метр болатын 12 металл табақты кесе аламыз. 6 метров на 1,5 метра. Пішіп алынған бөлшектерді гидравликалық табақ ию механизм арқылы еді. Бір мезгілде аппаратта қалыңдығы 10 мм болатын бірнеше бөлшектерді июге болады. Болашақ эскалатордың қалған бөлшектерін осы баспақта әзірлей. Ол болашақта құрылғының негізгі қаңқасы бекітілетін конструкцияға арналған тесіктерді жасайды. Эскалатор состоит из двух несущих. Эскалатор екі тіреу қапталдан тұрады. Салмақтың көп бөлігі соларға түседі. Осы қапталдардың параллельдігін сақтауға жетті. Бірінші бөлімі жеке дайындалады, ал қапталдың екінші бөлігі бір мезгілде бір бөлшекті екінші бөлшекке орналастыру арқылы спательдеу дайындалады. Путем накладывания одной детали на другую. Жұмысшылар болашақ эскалатордың қаңқасын дәнекерлеп жатыр. Одан әрі оған автомобильдің шассиіне ұқсайтын төсем және басқа да компоненттер бекітіледі. Кейін жұмысшылар қозғалтқыш тісті доңғалақты орналастырады. Оған электр қозғалтқышымен шынжыр бекітіледі. Содан кейін эскалатордың бөлшегі металл пластина қосылады. Ол арқылы жолаушы қозғалып келе жатқан баспалдаққа аттап өтеді. Баспалдақтары алюминийден, ал тұтқалары қыздырып, шыңдалған шинадан және пластиктен жасалады. Бұдан әрі қажетті электрониканы орнату қажет. Енді эскалаторды нысанға орнатуға болады. Yeah,
Осы заводқа келгеннен кейін заводтан құрылыс алаңына түскен эскалаторлар осы жерде жиналып, және осы жерде өз орнына қондырылады. Қондырылғаннан кейін оны іске баптау операциясы жүргізіледі. Яғни пусконаладочный работа дейді оны. Олар білікті мамандармен жүргізіледі. Мынандай екі блоктан артта көріп отқанындай, екі блоктан орналасқан жаңа эскалаторымыздың негізгі салмағы 6,5 тонна. Ол осындай 16,5 метр болатын габариттен тұрады. Дәл осы зауытта тағы бір көтеретін механизм лифтті әзірлейді. Цехқа орама түрінде жұқа металл түседі. Ол есіктері мен кабина қабырғаларын өндіру үшін өте қажет. Қалың металл табақтардан еденімен басқа да элементтерін жасай. Алдымен металлды кесіп алады. Содан кейін пішінін келтіру үшін табақ үйі білдегіне тап болады. Басқа автоматты білдекте есіктерін жасай. Басқару панельдерін құрастыру бөлімшесінде оларға лазермен нақыштама жасалынып, электронды қосалқы бөлшектері бекітіледі. Лифтті қозғалысқа келтіретін жүгарба мен қуатты электр қозғалтқышы. Кабинада орнатылған электроаппаратурасының белгілері басқару станциясына арнайы аспалы кабель арқылы жеткізіледі. Шақыру батырмасы іске қосылғаннан кейін сол арқылы қажетті импульс келіп түседі. Кернеу берілген соң тежегіш қалыптар босатылады. Нәтижесінде электр қозғалтқышы роторының айналуынан және тартатын арқанның іске қосылуынан кабинамен қарсы салмақ қозғалады. Есіктің ойығына жақындаған сайын жылдамдығы төмендей бастайды. Кабинаның табалдырғы мен шахта есігінің табалдырғы тұспа-тұс келген сәтте тоқтайды. Ал арнайы жетек есікті ашады. Изготовление рамы кабины заключается в изготовлении. Кабинаның жақтауын жасау үшін екі көтергіш бағандар алынады. Одан әрі табақ бүйім діңгектерін әзірлеу үдерісі басталады. Оған алдын ала пластиналар дәнекерленіп, сымнан жасалған арқан бекітіледі. Осыдан соң қалыпты құюға дайындалады. Тросы. Далее идет процесс изготовления именно заливки самого противовеса. Заливка на вибростоле. Ол діріл үстелінде жасалынады. Өйткені артынан жоғарғы және төменгі жазықтықты теңестіру үшін корпус толығымен толтырылуы қажет. Одан әрі кептіру және бойы үдерісі басталады. Далее идет процесс покраски. Сушки, дальнейшей покраски. Есіктің механизмі, жүкарба, сәндік бөлшектері құрастыру цехында орнатылады. Соңғы дөріс дайын құрылғыны сынау және орнату. Құрастырылған лифттер осы халықаралық экспо, Астана экспо 2017 осы құрылыс алаңына келіп, осы жерде қондырылады. Яғни біздің дайын шахталардың ішіне өзіміздің дайындалған 77 лифтіміз бар. Соның ішінде 20 жүк лифтісі және де 57 жолаушылар лифтісі бар. 77 лифтінің 32-сі қазір дайын және де іске қосу жұмысы жүргізіліп жатыр. Олардың ішінде 2 тонналық және де 1250 килограмдық лифтілеріміз бар. Қарапайым лифт 20 жылға дейін қызмет көрсете алады. Және осы уақыт ішінде ол шамамен 500 000 шақырымға дейінгі қашықтықты еңсереді.